кейбіреулер түнде, сейсенбі, сәрсенбі күндері тырнақ алуға болмайды деп жатады. Бұл түсінік қаншалықты рас? Тырнақты түнде алуға болмайды ма? Негізінен дінімізде мына күні немесе түнде тырнақ алуға болмайды деген ұғым жоқ. Бірақ жұма күні намазға дейін тазаланып, тырнақты да сол кезде алған дұрыс болып есептеледі. Тырнақты алғанда тазалық сақтап, адам баспайтын жерде оң қолдан бастап алған дұрыс. Себебі әрбір істі оң жақтан бастау сүннет болып табылады. Аяқтың және қолдың тырнақтарын өсірмей, үнемі алып тастаған жөн. Кейбір кездерде газет журналдарда хабарландыру жүреді. Тырнақ өсіреміз деген. Оны мен түсінбеймін. Тырнақ алу гигиенаның ең бір басты міндеті. Бір аптада тырнақ 40 см өседі, яғни 0,5 мм. Жаз айларында тырнақ қыс айларына қарағанда тез өседі. Сондықтан да апта сайын тырнақты алып отыру керек. Ұзын болып өскен тырнақтың астына ауру тарататын микробтар көп шоғырланады. Ондай тырнақ денсаулықты нығайтпайды. Тіпті микроскопиялық саңырауқұлақтар өсуі сөзсіз. Үлкен тырнақ өте сынғыш келеді. Сол үшін де үнемі тырнақты алып жүріңіздер.